Вена қаласының орталық көшелеріне 5000-нан аса адам шығып, оңшыл көзқарастағы Азаттық партиясына наразылық танытты. Венаның қақ ортасындағы Хофбург сарайында жыл сайын партияның дәстүрлі балы өтетін. Биылғы шара антифашистердің ашуын туғызса керек. Наразы топтың айтуынша осы жолы балға бүкіл Европаның ұлтшылдары шақырылған. Еске сала кетейік, Австрияда былтыр күзде өткен сайлауда Азаттық партиясы өз тарихында үлкен нәтиже көрсеткен болатын. Олар соңғы 70 жыл бойы парламентті басқарып келген социал-демократтармен денесті. Сарапшылар болса, ұлтшылдардың бұрын соңды болмаған мұндай табысына иммиграцияға қарсы ұрандары себеп болды дегенді айтады. Азаттық партиясы өткізетін бал біз үшін жан түршігерлік оқиға. Екінші дүниежүзілік соғыс кезінде фашистер жыл сайын осында би кештерін өткізетін. Біз бұған қарсымыз. Осы партияға көз қарасымызды білдіріп, парламентте ұлтшылдарға орын жоқ деп ашық айтып жүрміз.